Қостанайда Бекет 2022 ведомствоаралық оқу-жаттығу шараларының соңғы күні өтті. Онда қарулы күштер бөлімшелерінің, басқа да әскерлер мен әскери құрылымдарының сондай-ақ мемлекеттік органдардың өзара іс-қимыл элементтері пысықталды. Бүгін 10 күнге созылған Бекет 2022 әскери оқу-жаттығуының соңғы күні. Мұнда маңызды объектілерді қорғап қалудың алғы шарттары мен қандай әрекеттер жасалу керегі түсіндірілуде. Алматы Алымбек өз жерімен халқын қорғау ер-азаматтың басты міндеті деп санайды. Сондықтан университет қабырғасында 2 жыл әскери білім алған. Оның айтуынша тапсырманың сәтті орындалуы жеке құрамның бір тұтас әрекет етуіне, бір-бірін сөзсіз түсіне білуіне байланысты. Сондықтан осындай оқу-жаттығуын өткізіп, жауынгерлік қабілетті шыңдау аса маңызды. Әскери жиынға келген себебіміз әскери борыш атқарған адамдар және офицер запасадағы білімдерін жаңарту және тактикалық, боевой, строевой бүкіл білімдерін жаңарту, қайтадан өту, төтенше жағдай кезіндегі әскери жинақталу. Алдағы жағдайда егер әскери төтенше жағдайлар болып жатқан кезінде бұл бірінші батальонның екінші рота охраны, аумақтық әскери охранасы есептеледі. Егер мобилизация болған кезінде біз бірінші маңызды объектілерді қорғаймыз. Оқу-жаттығу шараларына Қостанай облысынан аумақтық қорғаныс құрамында есепте тұрған әскери міндеттілер шақырылды. 78-ге жуық жас сарбаз жауынгерлік оқудың негізгі пәндері бойынша сабақ алды. 10 күнге созылған әскери жаттығудың соңғы күнінде сарбаздар маңызды нысандарды қорғауды, төтенше жағдайда тиесілі әрекет етуді үйренді. Бекет 2022 оқу тактикалық оқу-жаттығулары өтті. Аумақтар бригадасымен бұл оқуда оқу 12-ші қыркүйек пен 23-ші қыркүйек аралығында болды. Бұл үш этаптан тұрды. Бірінші, біз әскери міндеттілерді өзімізге қабылдадық. Оларға өз міндеттерін түсіндірдік. Естеріңізге сала кетейік, мұндай оқу-жаттығулар жоспарға сай Қазақстанның әрбір өңірінде өткізілетін болады. Жиын соңында ерекше көзге түскендерге грамоталар табыс етілді. Сондай-ақ курс бағдарламасын табысты меңгерген әскери міндеттілер кезекті әскери атақ алды. Айгерім Төлепова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.